Облыс орталығындағы Дельфин аквапаркі қала тұрғындары мен қонақтарын суға шомылып, күнге қыздырынып демалысты көңілді өткізуге шақырады. Мұнда ыңғайлы жағдай, мол мүмкіндіктер. Аквапаркте қазір үш бірдей үлкен хау жұмыс істейді. Уақытымен суы тазартылып, заманауи жабдықтармен қамтылған. Балауса жаздың балғын күндерін демалыс орнының ұжымы бірге өткізуге шақырады. Адам денсаулығын жақсартуда, оның дұрыс тынығуда үлкен жауапкершілік талап етеді. Ол үшін демалыс аймағын таңдай білген маңызды. Бұл орайда сіздің демалысыңызды Шымкенттегі Дельфин аквапаркі тиімді де көңілді өткізуге әзір. Дельфин аквапаркі жазғы маусым ашылғанын хабарлайды. Бүгінгі таңда үш бассейн жұмыс істеуде. Қала халқымен қатар еліміздің басқа аймақтарынан да көптеген демалушылар біздің аквапаркқа келіп демалуды әдетке айналдырған, мүмкіндік жасалған. Ең бірінші мәселе тазалық мәселесі, қауіпсіздік мәселесі. Барлық бассейндегі суларымыз күнделікті тазартудан өткізіледі. Қазіргі заманғы талаптарға сай тазарту жүйесі орналасқан. Сонымен қатар парк Абай саябағы ішінде орналасқандықтан бұл жердің қолайлы микроклиматы өз әсерін береді. Дельфин аквапаркін бәрінен де балалар сүйеді. Ыңғайлы орындары мен көрсен көз тойар бассейні бар демалыс орнына жыл сайын жалықпастан келгісі келетіндер қаншама. Хауызға алаңсыз шомылып, ата-анасын қуанышқа бөлеген олар су мен күннен тамаша ләззат алады. Бұл әуестік қақаған қыста суықта бауырмауға сеп болады дейді тұрғындар. Мен осы аквапаркқа келдім. Аквапаркта бассейнім барлығы жақсы. Менің жазғы каникулым жақсы өтіп жатыр. Бұл аквапарк жақсы не адамға шомылуға қолайлы. Барынша таза, балалар үшін қауіпсіз аймақта құнарлы тамақтанудың да мүмкіндіктері орасан. Аквапарк қызметкерлері келушілерге жоғары деңгейде қызмет көрсетеді. Сондықтан көптен бері Шымкенттің визит картасына айналған демалыс аймағын қала тұрғындары мен қонақтары бірден таңдайды. Дельфин демалыс үшін сүйікті орын. Айгерім Дәулетбекқызы, Ардақ Байтүгелова, Әли Мәлік, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.